of the skull also encase the inner ear. Сәлем, достар, менің есімім Ерлан, графика дизайнерімін. Бүгін біз Photoshopта объектіні жылдам қиып алу жолын үйренетін боламыз. Ол үшін Photoshopты ашамыз, суретімізді таңдаймыз. Сол жақтағы инструменттердің арасынан быстрое выделение таңдап, жоғарыдағы панельден Select Subject-ті басамыз. Автоматты түрде бізге Photoshop объектті танып, выделить етіп береді. Одан кейін маска создавать етеміз. Артқы фонын ауыстыру үшін жаңа solid береміз. Біздің объект жоғалды, себебі біздің слой жоғарыда тұр. Астына түсіріп, объектіні шығарамыз немесе өзіміздің ұнаған фотомызды алып, артқы жаққа фонға қойсақ болады. Тастап, пропорциясын келтіреміз. Сонымен дайын суретті қолдануға болады. Пост сізге пайдалы болса, лайк басып, жоғалта алмас үшін сақтап, достарыңызбен бөлісіп кетіңіз. Келесі көріскенше аман болыңыздар, сәттілік!